Нигерияның Кана қаласында жанкешті жасаған жарлыстан үш адам мерт болды. Бұл Кана қаласында осы аптада жасалған үшінші лаңкестік әрекет. Жергілікті билік оқиға Бока Харам радикалды ұйымының қатысы бар екеніне күмәні жоқ. Ал көршілес орналасқан Кацина штатында тәртіп сақшылары 10 жастағы жанкешті қыздың ұсталғанын хабарлайды. Ал Газа секторында уақытша тыныштық орнайды. Біріккен ұлттар ұйымының бас хатшысы Пан Ги Мун және ақштың мемлекеттік хатшысы Джон Керри қақтығысқан қос тарап бітімге келу туралы ұсыныстарын қабылдаған мәлімдеді. Келісім бүгін астана уақыты бойынша 11-де басталып 72 сағатқа созылады. Алайда бұл уақытта Израиль әскері Палестин жерінен шығарылмайды. Аталған бітім кезінде тұрғындарға әлеуметтік көмек, жарақат алғандарға медициналық жәрдем көрсетіліп, қаза тапқандар жер қойнына табысталады. Сондай-ақ су мен қамту қалыпқа кетіріліп, Газа секторындағы жалғыз электр станциясы іске қосылмақ. Ал Израиль мен Палестина өкілдері келіссөздер жүргізу үшін жедел түрде Мысырға аттанбақ. Пан Ги Мун мен Джон Керри қарама-қарсы тараптар осы жолы бейбіт келісімге келеді деп үміттенеді.